қышқылдарының барлығы делік альфа-амин қышқылдар. Оларда карбоксил тобының қасындағы көміртек атомында орналасқан амин топтары бар. Бүйір тізбек деп аталатын R орынбасушы радикал амин қышқылының физикалық және химиялық қасиеттеріне әсер етеді. Қарапайым амин қышқылы глицинде бүйір тізбек болмайды. Басқа амин қышқылдарының бүйір тізбектері төрт түрге бөлінеді. Полюссіз алкил орынбасушылары, полюсты гидроксил немесе амин топтары секілді функционалды топтары бар орынбасушылар, қосымша карбоксил топтары бар орынбасушылар және негізді қасиет көрсететін қосымша топтары болатын орынбасарлар. Барлық табиғи амин қышқылдарының үш әріптен тұратын шартты белгіленулері бар. Мысалы, үлкен полюссіз бүйір тізбегі бар лейцин амин қышқылы ықшамдалған түрде LEU деп, ал бүйір тізбегінде орынбасушы ретінде күшті негіз гуанидин бар аргинин ықшамдалған түрде ARG деп белгіленеді. Пролиннен басқа барлық амин қышқылдары құрамында біріншілік амин тобы NH2 болады. Пролиндегі екіншілік амин тобы 5 мүшелі гетероциклді цикл құрамына кіреді.